Қытай тарихында әйел ғарышкел алғаш рет ашық кеңістікке шықты. Бұл жетістікке Шэньчжоу-13 ғарыш кемесімен аттанған экипаж құрамының мүшесі 41 жастағы Ван Япин есімді әйел қол жеткізді. Ол Қытайдың ғарыштағы Тяньгун станциясынан шығып, миссия командирмен бірге ашық кеңістікте 6,5 сағат жұмыс істеді. Олар бірнеше міндетті орындап, ғарышкерлерге арналған киімдерді сынақтан өткізді. Айта кетейік, Қытай Шэньчжоу-13 кемесін қазанның 16-сы күні ұшырған болатын. Ол ғарыштағы Тяньгун станциясына негізгі модульді жеткізді. Жалпы Қытай 400 шақырым биіктіктегі бұл станцияны келесі жылы салып бітірмекші.